Зимбабве қорықтарында соңғы екі апта ішінде 14 піл заңсыз аң аулаушылар қолына түсті. Ақпарат құралдарының айтуынша, көп жағдайда браконьерлер бұл алып жануарды цианиді уымен улап өлтіреді екен. Ал содан кейін мүйізін кесіп алып Қытай еліне заңсыз өткізеді. Айта кетейік, браконьерлік қылмыс бұл елде жиі тіркеледі. Ұлттық қор қызметкерлері де кейінгі кезде пілдерді улап өлтірудің көбейіп кеткенін айтып отыр. Аңшылардың мұндай заңсыз әрекеті алғаш рет 2013 жылы әшкере болған еді.